Елордада машиналардың жанып кету оқиғасы жиілеген. Төтенше жағдайлар комитетінің мәліметі бойынша 10 ай ішінде 60-қа жуық автокөлік отқа оранған. Көбіне көп өрт көлік қозғалтқышындағы сымдардың тұйықталуынан болады екен. Тақырыпты Индира Жылқайдарова тарқатады. Міне, бұл Астанада айдың күннің аманында аяғасты 60 автокөлік жанып кеткен. Көп жағдайда автокөліктердің электр сымдары қысқа тұйықталып өрт лап етеді. Енді бірде қозғалтқыштарды автоматты түрде іске қосатын қондырғылардан ақау шығады. Газ баллондары дұрыс орнатылмаған кезде де өрт шығуы мүмкін. Бәрімізге белгілі, автокөліктің мысалы үшін коллекторы, автокөлік жанағы үлкен жанағы ағымда жұмыс істеген кезінде коллекторлары 500 градустан 900 градус Цельсийға дейін қызады. Негізгі жану камерасындағы температура 1100 градусқа дейін болады. Автокөлік қозғалтқыштарының көбіне май болады, жанар жағар май қалдықтары ағады, тамшылайды. Солардың соған коллекторға түскен кезінде тұтанып кетуі бірден жалындап кетуі әбден мүмкін. Кейбір көлік жүргізушілері темір тұлпарына мүлде басқа зауытта шығарылған жарықты орнатуға әуес. Ондайда қорғаныш қабығы басқа фардың қызуын көтере алмай тұтанып кетеді. Айыппұл қаралған, егерде көліктің иегері ол машинаны жану себебіне кінәлі болса. Мысалы, қыстың кезінде жаңағы паяльникпен машина қыздырады. Ол кезде уже ол машинаның иесі кінәлі. А көбінесе тозық жеткен машиналардың электросым жүйесі тозат, сыртқа қорғау қабілетін жоғалтады да бір-біріне тигеннен кейін жаңағы қысқа тұйықталуынан жалады. Мұндай оқиғалардың алдын алу мақсатында төтенше жағдай комитетінің мамандары жер-жерде көлік иелеріне қауіпсіздік ережелерін түсіндіріп, жадынама таратуға кіріскен. Бұл автокөлікте бірінші өрт сөндіргіш болу керек, электросымдары қарау керек, ақаулықтарын және де киіз деген двигательге салуға болмайды. Бұларды жаңғыш заттарымен қолдануға, және машинаңыз газбен жүретін болса, бұл жеке тұрақтарға, паркингтерге кіргізуге болмайды. Қозғалтқышты ашық отпен қыздыруға тыйым салынады және оны жанармайдан таза ұстаған жөн. Темір тұлпарым табан астында күлге айналып кетпесін деген жан қарапайым ережелерді сақтаса игі. Индира Жылқайдарова, Айдос Меделбеков, қорытынды жаңалықтар.